Бәріне ассалаумағалейкум. Бүгін сіздерге өте пайдалы, өте қызықты видео дайындадым. Бүгінгі видеоның ішінде қалай біз 10 аптада толықтай қаржылай жағдайымызды өзгертеміз, толықтай басқа адам болып шығамыз. Осы бойынша сөйлесетін боламыз. Осындай жақсы деңгейге жету үшін менің өзіме 5 жыл уақыт керек болды, ал сіздерге тек қана 10 апта жеткілікті. 10 апта бойы мен айтқанды нақты істесеңіз, менің ойымша сіздің өміріңізде үлкен өзгерістер болады. Сол себепті видеоны до конца көріп, пайдалы информацияның бәрін жазып алып, максимально жаңағыдей өзіңізге сіңіруге тырысыңыз. Ал кеттік. Бірінші апта біз не істейміз? Егер де сіз өміріңізді өзгертемін деп шешсеңіз, ең бірінші біз өзіміздің қай деңгейде екенімізді білу керекпіз. Яғни өзіңіздің қаржылық жағдайыңызды нақты түсіну үшін біз толықтай өзіміздің қазіргі жағдайымызды анализ жасайық. Ол үшін қанша сіздің қарызыңыз бар, қанша табысыңыз бар, қанша капиталыңыз бар, қанша үйіңіз, жеріңіз болуы мүмкін, белгілі бір квартира жатқан ақшаңыз болуы мүмкін, қарыз, кредит, рассрочкаңыз болуы мүмкін, және соңғы 3 айдағы қанша табыс таптыңыз және қанша ақша құрттыңыз. Осының барлығын асықпай отырасыз да бір апта бойы зерттейсіз. То есть мен соңғы 3 айда средний қанша таптым и айына қанша құртып жатырмын, қай жаққа қанша кетіп жатыр, мысалы тамаққа, арендаға, белгілі бір қыдыруға, немесе садақаға, немесе біреуге сыйлық беріп жүруге деген сияқты толықтай бүкіл каспиңізді ашып, бүкіл ситуацияға қатысты бүкіл ақшаның каждый бір теңгесіне дейін толықтай жазып шығу керек. Егер де ол нәрсе жазылмайтын болса, сіз ешқашан жаңа деңгейге шыға алмайсыз, сіз келесі қандай деңгейге өсу керек екенін түсінбейсіз. Сол себепті бірінші аптаның барлығы осы ақша санаудан басталады. Яғни нищета деген сөз не считать деген сөзге ұқсайды. И сол себепті нищета болмас үшін біз осылай ақшамызды санай білу керекпіз. И ол үшін кәдімгі қарапайым блокнот қолданыңыз, CoinKeeper қолданыңыз, кез келген приложение қолдансаңыз болады. Бастысы сіз өзіңіздің айына қанша ақша құртасыз, қанша кетіп жатқанын толықтай білу керексіз. Егер де бірінші апта осыны аяқтайтын болсақ, бізде уже үлкен прогресс пайда болады, и біз келесі аптаға өтетін боламыз. Мен өзім ақша санауды 5 жыл бұрын бастаған, бұл әдет менде әлі де бар. 5 жыл бұрынғы менің бүкіл статистикам бар, и сол себепті мен шынымен де айтқым келетіні, бұл нәрсе мен үшін өте қатты көмектесті, сізге де үлкен көмегін тигізеді деп ойлаймын. Ал кеттік. Ал екінші апта, егер де біз бірінші апта бүкіл ситуацияға анализ жасағаннан кейін, екінші аптада біз не істейміз? Біздің басты мақсатымыз үлкен расходтарды алып тастау. То есть бізде уже соңғы 3 айдың немесе соңғы 1 жылдың соңғы уақыттағы бүкіл статистика анализ пайда болғаннан кейін, біз енді өзімізге сұрақ қою керекпіз. То есть қандай нәрселерді біз алып тастауға болады? Мысалы өте қарапайым нәрсе. Егер де сіз күнделікті көшеден завтрак ішсеңіз, немесе күнделікті таксимен жүрсеңіз, күнде кофе іше берсеңіз, ол деген кішігірім заттар болып көрінуі мүмкін. Күнде 1000 теңге, 1500 теңге, бірақ та 1500 теңгемен 30 күн бойы сіз кофе ішсеңіз, ол 45 000 теңге. Ал егер де оны 12-ге көбейтсеңіз, ол деген сізде почти 520 000 теңге болып табылады. Енді бұл бір сөзбен ойлап қарасаңыз, өте көп сумма. И бұл сумманы точно мысалы алып бола ма? Скорее всего, оны алып болады. Оны қалай жасайсыз? Жылына сол 540 000 теңге құртқанша, лучше сіз жақсы кофе машина сатып алыңыз деген сияқты белгілі бір сондай шешімдерді табуға болады. То есть одан да басқа егер де сіздің өміріңізде расходтар пайда болатын болса, соның бәрін азайту керек. Мысалы даладан тамақ іше беру. Мысалы біз әйелімізбен бірге даладан тамақ іше беретінбіз, и бір тамақ ішкенде 10-15 000 теңге ақша кететін. И айына біз примерно 10-15-20 рет ішсек, бізге оған 300 000 теңге кетеді. И одан кейін біз ойландық, давай осы 300 000 теңгеге лучше прям өте сапалы тамақтарды сатып алайық. И өте сапалы тамақтарды сатып алғаннан кейін, мысалы бүкіл балықтар, орех, жеміс, жидек деген сияқты әртүрлі нәрсе сатып аласыз. Оның өзінде максимум бізге 200 000 теңге ғана шықты. Одан кейін бізде үйде көмекші болғаннан кейін біз уже мүлдем даладан тамақ ішпейтін болдық, и соответственно біздің расходымыз азайған болатын. Сол себепті мен айтқым келетіні, осы сияқты кішкентай расходтарды сіз қарап бастаған кезде сіздің өміріңізде шынымен де өзгеріс пайда болады. Одан кейін даже қарапайым нәрсе, компьютерный клуб деген нәрсе. Мысалы мен компьютерный клубқа баратынмын, ол деген 2800 теңге болатын. И мен часто ойнаған сайын, и мен ойладым, дәл соның қасында екінші компьютерный клуб бар екен, 2000 теңге. Сол кезде ол не істейді? То есть қарапайым нәрсе, бірақ та сіздің 5-10 рет ойнағанда сіз уже ақшаңызды жақсы экономить етіп бастайсыз. Сол себепті осындай артық расходтардың бәрін өте қарапайым нәрсе болсын, оның бәрін санаған, білген өте дұрыс. Осы нәрсені білген кезде ғана сіздің өміріңізде өте жақсы өзгеріс болады. Мысалы, то же самое, көптеген белгілі бір жақта тамақ ішкен кезде көбінесе сок іше салу, белгілі нәрсе іше салу, ice tea іше салу деген нәрсе, ол бірінші денсаулыққа зиян. Екіншіден ол деген өте қымбат. Сіз просто не істейсіз, тек қана су ішесіз деген сияқты белгілі бір шешімдерді қабылдасаңыз болады. Сол себепті мен айтқым келетіні, әрдайым осындай расходтарды санай білу, расходтарды азайта білу, ол кез келген адамның басты міндеті. Егер де ол расходтарын азайтатын болса ғана, қалған сэкономленный ақша не істейді, ол сіздің болашағыңызға уже қызмет етеді, сіз үшін ол ақша жұмыс жасайтын болады. Біз егер де екінші аптаны азайтып, уже бізде белгілі бір ақша жиналып бастағаннан кейін, біз уже не істеу керекпіз? Біздің үшінші аптадағы мақсатымыз ақша жинауды әдетке айналдыру. Яғни бұл моменттен бастап сіздің өміріңізде прям автоматизация болу керек. Автоматизация деген қалайда? Мысалы, сізде әрдайым табыс
түскен кезде сіздің басыңызға бірден сигнал беру керек, что осы табыстың 10%-ын минимум жинаймын деген. Ол үшін сіз не істейсіз? Отдельно өзіңіз қолданбайтын белгілі бір банктың счетін ашасыз. Мысалы сіз Каспи қолдансаңыз, Fortune ашыңыз, немесе Freedom ашыңыз, немесе басқа да Халық банк ашып қойыңыз. Бірақ та отдельно белгілі бір счет болу керек, и сол счетта сіздің мүлдем тиіспейтін, мүлдем құртпайтын ақшаңызды долларға бастап жинасаңыз болады. Немесе тіпті күшті нәрсе ол деген сол ақшаны шешіп алып долларға бастап кәдімгідей прям наличка жинау. Яғни осы кезде сіздің басыңыздағы басты нәрсе, то есть үшінші аптада сізге басты мақсат ол әдетке айналдыру. То есть әдетке айналдыру деген не? Табыс түсті ма бірден сіз ақшаңызды жинап, отдельно бір счетыңызда ақшаның жиналып тұруын сіз ойлау керексіз. Егер де осы нәрсе сіздің басыңызда кәдімгідей тиетін болса, сіз уже намного дұрыс ойланып бастайтын боласыз. Мен басты айтқым келетіні, что ақша жинау, ақша басқару ол деген табыс деңгейіне байланысты емес. Сіз аз ақша тапсаңыз да, көп ақша тапсаңыз да, егер де сіз ақшаны басқара алмасаңыз, сізде ешқандай ақша қалмайды, и болашағыңызға ол ақша қызмет етпейді. Сол себепті басты мақсат ол ақша жинауды қарапайым әдетке айналдыру. Ол үшін бағанағыдай табыстың 10%-ынан минимум жинап бастау. Бірақ та мен қазіргі уақытта енді 80-90%-ын жинаймын. Сол себепті мен сіздерге айтқым келетіні 10% ол көп емес. 80-90%-ға дейін жеткізсе болады. Ол үшін табысты өсіру керек. Ол бойынша алдағы уақытта тағы да сөйлесеміз. Біздің келесі 4-ші аптамыз ол бізде қарыздарды жабу планын құру. То есть 4-ші аптада неге бұл нәрсеге фокус қою керек? Себебі адамдардың көбісі ақша жинауды ойлайды, ақша көбейтуді ойлайды, бірақ та сол қарыздар ақшаны жеп жатқанын өзі байқамай қалады. Ол үшін біз не істеу керекпіз? Бүкіл қарыздардың списогін жазамыз, и каждый қарыздың қанша процентпен қайтару керек екенін жазып қою керекпіз. Мысалы, сізде банктен кредит болуы мүмкін, рассрочка болуы мүмкін, немесе бір адамға кәдімгідей наличка қарыз болуыңыз мүмкін. Осы кезде біз нақты бүкіл цифрасын жазғаннан кейін біз қай қарыз біз үшін қымбат екенін түсінеміз. Егер де бірінші кезекте біз не істейміз? Қымбат қарызды және ең аз қарызды жабуға тырысу керекпіз. Неге екені, мысалы сіз ақшаңызды банкте ұстағанша, просто так 20%-бен 15%-бен ұстағанша, лучше сол 26%-ды қарызды жауып тастасаңыз, ол сіздің болашағыңызға негізгі инвестиция болып саналады. Сол себепті егер де сіз қарыздың списогін жасағаннан кейін, сіз әрқайсысына қанша керек, ең аз суммадан ең көп процентқа дейін полностью жазып шыққаннан кейін, сіз әр адамға, адам болса адамға жазып керексіз, банк болса сол банкты бірінші очередке фокус қою керексіз. То есть ай сайын белгілі бір төлем жасайсыз, төлем жасағаннан кейін тағы да бір белгілі бір сумманы сол қарыз жабу үшін, то есть тағы да бір табыстың 50%-ын бөлсеңіз болады. Мысалы сізде белгілі бір сумма бар, сіздің расходтарыңыз, допустим, семьяға 50% кетеді, бізде қалған 50% қалады. И сол 50%-ды мысалы белгілі бір 25%-ын жинасаңыз болады мақсаттарыңызға, ал қалған 25%-ын болашақтағы қарыздарыңызды жауып тастасаңыз болады. И осы кезде сізде не пайда болады? Сізде нақты стратегия пайда болады, и сіздің кішкентай қарыздарыңыз бірінен кейін бірі жабылған сайын сіздің өміріңізде үлкен өзгерістер пайда болады, и ешқандай қарызсыз өмір сүретін боласыз. И одан да бөлек осы қарыз жабу кезінде түсіну керек басты мәселе, что сіз қарыз жапқан сайын бай боласыз. Неге екенін қарыз жабатын адам ол менің ақшамды басқа біреу алады деген ой оның басында болмайды. Ол тек қана бүкіл ақша менің өзімдікі, мен бұл ақшаны ешкімге беру керек емеспін деген сияқты негізгі мышлениесі болады, и осы мышление адамды байытады. И екіншіден, сіз қарыз жапқан сайын, сіз егер де бұл банкқа қол қойып, шынымен де өзіңіз осы қарызды алып, Құдайдың алдында сізде оның бәрін көріп тұр ғой, оның нәрсенің барлығы сіздің бойыңызда болатын болса, оны сіз жабу қажетсіз. И жапқан сайын сіздің баю процесіңіз тез болады. Сол себепті қарыз жабу ол өте дұрыс нәрсе, и қарыз жапқан сайын сіздің баю процесіңіз тез болады. Сол себепті осы біздің 4-ші аптадағы мақсат ол қарыздарды жабу планын жасау және соған қадамдарды жасап бастау. Біздің 5-ші аптамыз ол бізде алғашқы $1000 ақша жинау. Неге екен $1000 десеңіз, бұл деген аз ақша болуы мүмкін, 500 мың теңге ғана ғой деп. Бірақ та қазақстандықтар статистикасы бойынша 70% адамда белгілі бір жағдай болып қалса, оның счетында артық тұрған 500 мың теңге ақша жоқ. Яғни получается 70% адамда ондай сумма жоқ. Ал егер де сіз хотя бы сол сумманы жинап өзіңіздің банковский счетыңызда бағанағыдай наличкаға немесе басқа жаққа жинап қойсаңыз, бұл деген уже сіз 70% адамнан оздыңыз деген сөз. Ол үшін сіз не істей аласыз? Яғни өзіңіздің накоплениеңізді $1000-ға жеткізу үшін өте қарапайым нәрсе. Мысалы, біріншіден сіз өз жинаған суммаларыңыз бар, сіздің үйіңізде артық заттар болады, артық заттарды сатып жіберсеңіз болады, одан кейін артық услуга жасаңыз болады, немесе дополнительно жұмыс жасап, подработка жасап, яғни сіз белгілі бір жұмыс жасау арқылы осы аптаның ішінде басты мақсат осы хотя бы $1000 жинап алып, сол сумманы просто так жатқанын көру. Неге екенін сіздің ішіңізде белгілі бір мотивация пайда болу керек, что осындай сумманы да жинауға болады екен ғой, енді мен осыны қайталау арқылы одан да үлкен суммаға жете аламын деген сияқты басыңызда понятие болу керек. Егер де осы нәрсе сізде болатын болса, сізде көптеген нәрсе өміріңізде жеңілдейді. То есть артық зат сатып жіберіңіз, дополнительно жұмыс жасаңыз, подработка жасаңыз, услуга сатыңыз, клиент табыңыз, яғни осы арқылы сізде уже осы сумма болу керек. Егер де осы сумма болатын болса, біз уже келесі деңгейге, одан да жақсы деңгейге өсе аламыз. Ал кеттік. Бізде 5-ші апта аяқталғаннан кейін біз енді 6-ші аптаға өтеміз. 6-ші аптадағы басты мақсатымыз бізге инвестиция әлемін өте қарапайым, жеңіл жолмен түсініп бастау. Ол үшін біз не істеу керекпіз? То есть ол үшін өте қарапайым нәрсе. Менде кәдімгі өзім каналым бар. Бұл каналдың ішінде мен тегін курс жасағам, инвестицияны с нуля бастау бойынша. Кәдімгі 6 сабақтан тұратын курс. Сол курс тегін, сол курсты көру арқылы сіз өз өміріңізге полностью өзгеріс
негіз аласыз. То есть нақты не істеу керек, қалай істеу керек, мышление қалай болады, қайсысы қалай болады, соның барлығын түсініп, уже сіз алғашқы осы жинаған $1000 енді белгілі бір жаққа инвестицияға салып қойсаңыз болады. Ол деген мысалы өте қарапайым Spruce ETF деген яғни белгілі бір ETF деген ол 231 компанияның қосындысы, барлығы халал, яғни осы жаққа сіз ақшаңызды салып қою арқылы уже алғашқы инвестицияға қадамыңыз жасайсыз. Мысалы $1000 бар ма, соның пока что мысалы 10%, 20% салып қойсаңыз болады, и уақыт өте келе көбірек түсінген сайын көбірек ақшаңызды салып бастайсыз. Бірақ та сізде наличка ақшаңыз всегда көп жиналу керек, и наличка ақша жиналған сайын сізде мүмкіндіктер көбірек ашыла бастайды. Сол себепті біздің алдыңғы аптадағы басты мақсатымыз ол инвестиция әлемін түсіну. Егер де сіздің ақшаңыз жай ғана жатса, ол әрдайым құнсызданады, и сізде ешқандай мотивация болмайды. Ал егер де сіз уже ақшаңызды салып оны хотя 1%-ға 0,5%-ға өскенін көретін болсаңыз, сіз уже ақшаның жұмыс жасайтынын түсінетін боласыз. Ал енді біздің 7-ші аптамыз басталады. 7-ші аптадағы басты мақсат ол сізге табыс көбейту жолын іздеу. Мысалы, егер де сіз найымда жұмыс жасасаңыз, ұзақ уақыт бойы жұмыс жасап, егер де табысыңыз өспегенін көрсеңіз, сіздің ең басты негізгі ұсына алатын нәрсеңіз өз басшылығыңызға өзіңіздің жалақыңызды көбейтуді ұсыну. Мысалы 300 мың теңге алып жүрсіз ба, давайте 350 мың, 400 мың теңге, бірақ та оны ұсынғанның өзінде де басшылыққа сіз қандай нәрсе бере аласыз, сол нәрсені айту. Яғни давайте сіз мен жалақымды көтеріңіз, бірақ та мен осы нәрсе үшін мен жауапкершілік аламын. Осы нәрсені мен алғым келеді, осы нәрсені мен жасай аламын, және мен осы бойынша білім алып жатырмын, осы нәрсені байқап көргім келеді деген сияқты. Егер де сіз басшылыққа да өзіңіздің пайдаңызды жеткізетін болсаңыз, басшылық скорее всего сіздің жалақыңызды көтереді. Ал егер де сіз мысалы фрилансер болсаңыз, сіз уже түсіндіріп айтасыз. Яғни мен уже жақсы деңгейге шықтым, опыт жинадым, енді мен осы емес, уже мынандай суммаға ауысамын. Немесе сіздің ескі клиенттердің сізге жоқ деуі мүмкін, бірақ та сіздің уақытыңыз жаңа клиенттерға босайды. Ал жаңа клиенттерға сіз уже жақсы бағамен, жаңа бағамен сата аласыз. Ал егер сіз кәсіпкер болсаңыз, уже сіз не істейсіз? Сізде екі ақ нәрсе бар, иә. Біріншіден ол количество лидов, екіншіден количество продаж. Егер де сізде мысалы клиент санын көбейту арқылы, яғни чек санын көбейту арқылы сізде екі түрлі жол бар. Яғни сіз осылай табысты көбейту жолы үшін сіз біріншіден немесе маркетингті улучшать етесіз, немесе өзіңіздің товарыңызға құндылық қосып, продуктовый линейка қосу арқылы сіз уже өзіңіздің табыс жолыңызды көбейте аласыз. Яғни сіз немесе клиент санын көбейтесіз, немесе өзіңіздің чегіңізді көбейтесіз. Яғни осы арқылы сіз не істейсіз? Өзіңіздің табыс табу жолын өте жеңіл жолға түсіресіз, и осы арқылы сіз жаңа деңгейге шыға аласыз. Яғни бұл апта бойы біз күні-түні күнделікті отырып, қалай мен табысымды көбейте аламын, қалай мен жасай аламын деп тек қана осы нәрсені ойлау керекпіз. Сол кезде біз уже айына одан да көбірек сумманы жинай аламыз, біздің қарыз жабу жолымыз тездейді, біздің инвестиция салатын ақшамыз көбейеді, одан да бөлек біздің жалпы бір сөзбен айтқанда қаржылық жағдайымыз өседі. Бірақ та басты мақсат ақшаны, табысты көбейткен кезде ол расходты көбейтпеу, тек қана бір деңгейде ұстау, ал табысты көтере беру. Сол кезде сіздің ақшаңыз тезірек жиналады, и сіз тез келесі деңгейге шығып кетесіз. 8-ші апта ол бізде сізді артқа тартатын дүниеден бас тарту. Ол деген не? Ол рассрочка және кредит. Мысалы, сіз қалай жасайсыз? Қазақстанда өте жақсы нәрсе, сіз эгофтан кіріп, өзіңізге рассрочка кредит бермейтіндей өзіңізге отказ беріп тастасаңыз болады. Яғни осы арқылы сіз не істейсіз? Сіз қанша жерден қиналып тұрсаңыз да ешқашан да рассрочкаға немесе кредитқа кірмейсіз. Неге екенін бұл жағдай өте жақсы деп ойлаймын, себебі көптеген адамдардың қарызда жүрудің басты проблемасы ол бір қарызды екінші қарызбен жабу, и сол арқылы оның проценттері бірінің үстіне түсе береді, де адам деген бір сөзбен айтқанда өте үлкен минусқа кіріп кетеді. Сол себепті мен айтқым келетіні, что бұл жақтағы ең басты нәрсе, что сіз мүлдем яғни қарыз, кредит, рассрочка деген нәрсеге мүлдем жоламаймын деген шешім қабылдау қажетсіз. Осы шешімнен кейін мен сізге айтайын, өміріңіз өте қатты өзгереді, себебі сіз ешқашан да банктың көмегіне емес, уже Аллах тағаланың көмегіне, жалпы өзіңіздің жұмысыңызға, өзіңіздің әрекет етуіңізге больше фокус қоясыз. Неге өйткені осы арқылы сізде өміріңізде көптеген береке кіретін болады. Сіз мысалы дополнительно клиент аласыз, дополнительно жұмыс жасайсыз, дополнительно подработка іздейсіз, немесе там клиентқа сатасыз, там әртүрлі дажин жасайсыз, әртүрлі система ойлап табасыз, яғни әрдайым белгілі проблеманы шығудың, яғни банктан бөлек қарыз ала салу дегеннен бөлек, яғни шешім тауып, яғни миыңыз прям уже басқалай эффективно жұмыс жасайтын болады. Сол себепті мен айтқым келетіні, осы басты мақсат бізде просто қарыз, кредит, рассрочка деген нәрсеге өзіңізге отказ беру, эгофтан алып жауып салу, и осы арқылы сіздің өміріңізге мен сізге айтайын 100% береке беретін болады. Ал енді біздің 9-ші аптамыз ол бізде капиталды санау аптасы болып табылады. То есть сізде өміріңізде әртүрлі әдеттер болу керек. Бірінші әдет ол қандай? Ол күнделікті қанша ақша құрттыңыз, қанша ақша таптыңыз, яғни осы нәрсені расчетін жасау. Екіншіден сіз апта сайын осы аптаның мақсаттары, осы апта қанша табу керек, оның бәрін қанша жасау керек, осы нәрсені санасаңыз болады. Яғни үшіншісі ол ай сайын өзіңіздің капиталыңызды санау қажеттісіз. Яғни ай сайын сіздің қарызыңыз қаншаға азайды, қаншаға көбейді, капиталыңыз қаншаға өсті, қанша ақша наличка пайда болды, қанша ақша инвестиционный счетта пайда болды, қанша қарызыңыз кетіп жатыр, соның бәрін егер де сіз ай сайын санап, ай сайын немесе өсіп жатырмын ба, немесе құлап жатырмын ба деген нәрсені сіз көретін болсаңыз, сол кезде ғана сіздің өміріңізде белгілі бір өзгеріс пайда болады. Себебі өзінің прогрессін қарамайтын, санамайтын, оны білмейтін адам ол өзінің қайда бара жатқанын білмейді. Қайда бара жатқанын білмейтін адам ол ешқай
жаққа жетпейді. Мысалы кәдімгі не сияқты, кеме сияқты. Сізге кез келген жер соқса, сіз сол жермен кете бересіз. Ал егер сіз нақты өзіңіздің ориентиріңіз болса, нақты мақсатыңыз болатын болса, сіз өзіңізге керек жаққа оны бұрып аласыз, бұрып алғаннан кейін сол бойынша жететін боласыз. Сол себепті айтқым келетіні 9-шы апта осы капиталды санау аптасы болып табылады. Ол үшін сіз не істей аласыз? Белгілі бір өзіңізге Google таблица жазып қойсаңыз болады. Яғни мысалы осы ай менде қандай капитал бар, қанша қарыз бар. Давай келесі ай тоже жазасыз. Одан кейін ай, одан кейін ай, даже там белгілі блокнот қолданыңыз, кез келген нәрсе қолдансаңыз болады. Бастысы айдың бір датасында сіз дисциплинамен әрдайым санау керексіз. Мысалы біз әйелімізбен өзіміз постоянно қарап санап отырамыз. Қай жағдайдамыз, не істеп жатырмыз, қай жаққа келе жатырмыз, қай инвестициямыз ақталып жатыр, қай инвестиция ақталмай жатыр, капитал өсіп жатыр ма, өспей жатыр ма, соны бәріміз білу керекпіз. Табыс жағынан, расход жағынан бәрін әрдайым санаймыз. Осы ай расход көп болып кетіпті, осы ай табыс жақсы болды, осы ай табыс аз болды, келесі ай көбірек табу керек деген сияқты әртүрлі шешімдер осы аналитикадан кейінгі ай сайынғы осы капиталды санаудан кейін пайда болады. Сол себепті осы әдетті өміріңізге енгізу арқылы шынымен де сізде уже прогресс басталатын болады. Келесі соңғы 10-шы апта ол бізде ең маңызды апталардың бірі болып табылады. Неге? Өйткені 10-шы аптада сіздің басты мақсатыңыз ол мақсаттар қойып бастау. Неге? Өйткені сіз мысалы осының барлығын көресіз, капитал санайсыз, ақырындап өсуіңіз мүмкін, ақырын өміріңізде өзгеріс басталады, қимылдар басталады, движение басталады. Бірақ та егер де сізде үлкен мақсаттар пайда болмаса, сізде ол движение ұзаққа бармайды, сіз белгілі уақыттан кейін скорее всего тоқтап қаласыз. Сол себепті осы нәрсе болмас үшін сізде басты істеу керек нәрсе ол өзіңізге үлкен мақсаттар қою. Бағана айтқандағыдай сіз $1000 жинадыңыз ба? Енді дәл осылай сіз $10,000 жинай аласыз. Немесе белгілі бір квартираның первоначалкасын жинау, белгілі бір квартираның осындай суммасын жинау, жақсы көлік алу, жақсы жекеге шығу, жақсы шетелге шығу, жақсы белгілі залға көшу деген сияқты, жақсы квартираға көшу деген сияқты белгілі мақсаттарды қойсаңыз болады. И осы мақсаттарды қойған кезде сізде шынымен де уже өміріңізде үлкен рост басталады. Себебі кез келген адамды негізгі оған мотивация беретін, дисциплина беретін, оған энергия беретін нәрсе ол оның мақсаттары. Ал мақсатсыз адамда ондай энергияда, мотивацияда ешқандай нәрсе болмайды. Сол себепті мақсатсыз өмір сүретін адам ол әрдайым ешқай жаққа бармайды. Сол себепті 10-шы аптада біз мақсат қоюды прям жақсы түсіну керекпіз. Мақсат қою бойынша менің каналымда даже келесі бір видео бар, сол видеоны көрсеңіз де болады. Осы арқылы сіздің мақсат қоюға нақты бүкіл осындай көзқарасыңыз ашылады. И өзім мен осы техникамен мақсат қоямын. Бұйырса сіздерге де өте пайдалы болады деген ойдамын. Сол себепті егер де осы видео пайдалы болса, обязательно маған тіркеліп алыңыз, достарыңызға жетіп қойыңыз, комментарийға жаза кетіңіз, қай нәрсе сізге түсінікті болды. И алдағы уақытта тағы да кездесеміз, одан да пайдалы, қызықты болып түсіретін боламын. Бәріне қош, сау болыңыз.